Алла бұйыртса, құнан шығады жарыс жолына қазір. Тіс тексеріп жатыр. Құнан бәйге старт кетті. Бәйге жіберді, жіберді. Ал ардақты ағайын, құнан бәйге басталды. Ортаны босатыңыздар. Құнан бәйге ал басталды, қиқулап отырыңыздар. Тілеңіздер. Палуандар жығылмасын, тұлпарлар қалмасын. А, машалла, құтты болсын, құтты болсын. Ал төрешілер. Құнандар бірінші айналымды аяқтап келе жатыр. Бір орында тұрыңыздар. Ешгай, тайын қайда? Үш айналым бар алдында. Артық барады анау, артық барады. Үш айналым бар, шабандоздар. Қауырға қамшыны басыңыздар. Бірге келеді. Қалғаны болды. Анау енді артында қалды. Анықтау үшін алдыда әлі үш айналым бар, ардақты ағайындар. 7 құнан бөлініп шығып алды. Жалпы құнан бәйгеге 16 жүйрік сынап қатысып отыр. 16 құнан қатысты. Төрт аяқты аттан түспе, палуан аттан түспе. Арғы атандай берік бол атқан іске. Қазақтың салт дәстүрі не болады? Қазақтың палуандары аттан түссе дейді ардақты ағайын. Сондықтан палуандар екінші группта аяқтап келе жатыр құнандар. Шабандоздар аттан жығылмасын, тұлпарлар тұяқтан қалмасын деп тілейік ардақты ағайындар. Бізден бұрын жылқыны баба болған ардақты ағайын. Мінекей. Алдарыңызда екі айналым бар. Екінші группта аяқтады. Жетеде біреу шығып қалды ма, біреу қосылайын деп отыр. Қалыпты, Құнандар үшінші группты бітіріп келе жатыр. Жиен қасқа жібер. Үшінші айналымды аяқтады. Соңғыға кетті, соңғыға. Соңғыға кетті. Соңғы айналым кетті. Келсеңіздер, соңғы айналым. Ай, Ай, ұрма! Жирен қасқа үшінші. Жоқ, оның құйрығында ақ болады. Құнандар финишный прямойға шығып келе жатыр. Ананы қарасай. Торы құнан молодец. Жануардың чабысы бөлек екен, көз тимесін. Торы 1, Жирен қасқа 2, мына торы 4. Үшінші, 12-ші нөмір, төртінші, 16-шы нөмірлі, бесінші болып Мынау 5-ші, мына Жирен қасқа 6-шы. 33-ші нөмірлі жүйріктеріңіз мәресінен қиды. 36 құнаннан 6 құнан кірді. Алғаш болып, бірінші болып келген екінші нөмірлі Асхаттың жұлдызы Көксу ауданы Мұқыр ауылы бірінші орын ардақталайын. Бәйге құтты болсын. Екінші болып келген 25-ші номерлі 25-ші нөмірлі Қарата өмірлі Тойлыбайдың Әсем қасқасы Рудный Көксудан келген үшінші орын.